Мәжіліс төрағасының аймақтағы іссапары Әрмен Қарай Тараз мемлекеттік университетінде жалғасты. Мұнда Нұрлан Нығматулин жамбылдық жастармен жүздесті. Өрендермен өткен кездесуге сондай-ақ Тараздағы екі жоғарғы оқу орындарының белсенді студенттері де қатысты. Келелі кездесу жастар жылына ден қойды, өйткені биыл өрендер өз өресін дамытып, биік белестерді бағындыруы тиіс. Тиісінше белсенді өрендер маңызды деген сауалдарын мәжілістің төрағасына жолдап, мардымды жауаптарын алды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің сапары жастар жиынымен жалғасты. Оған Жамбыл облысындағы жетекші оқу орындарының студенттері, жастар қозғалысының көшбасшылары және жас ғалымдар қатысты. Палата спикері кездесу барысында биылғы жыл жастар үшін ерекше кезең екеніне тоқталды. Өйткені елбасы биыл жас қазақстандықтарды қолдаудың нақты жолдарын ұсынып отыр. Сондықтан мәжіліс төрағасы мемлекет басшысының жастарға көрсеткен қамқорлығы туралы айтып, олардың белсенділігін арттыру керек деді. Еңбек қабілетімен қатар денсаулық, рухани мәселелерде әрқашан басты назарда екеніне тоқталды. Жамбыл облысындағы әрбір оқу орны осындай үлкен жеңістер мен жетістіктерге жетіп отырғанын көріп отырмыз, оған бәріміз куә болып отырмыз. Оған осы залға жиналған жастар нақты дәлелдеуге болады. Сіздер елбасымыз айтқандай тәуелсіздік рухымен өсіп келе жатқан мемлекетіміздің сенімді тірегісіздер. Қазақстанның болашағы тікелей сіздердің білімдеріңізге, энергияларыңыз бен патриотизмге байланысты. Осы орайда әсіресе Жамбыл облысы жастарының патриоттық рухы бәрінен биік болуға тиіс деп есептейміз. Палата спикеріне сауалдарын жолдаған студенттер қатары көп болды. Басты дегендеріне тоқталсақ, алдағы уақытта қандай мамандыққа сұраныс артады, ерікті болғанның маңыздылығы қандай. Өз кезегінде Нұрлан Зайроллаұлы белсенді студенттердің қоғамға тигізер пайдасы көп екендігін атап өтті. Келешекте көп кәсіпті жасанды интеллектке алмастырады, сондықтан кей мамандық түрлері түбегейлі тірлігін тоқтатуы мүмкін. Дегенмен техникалық мамандықтарға сұраныс әрдайым жоғары деп қысқа қайырды. Жігер арттырған жиын Жиыннан соң өрендердің түйгені көп, енді оларда аянып қалмақ емес. Жас саясаткер ретінде облыстағы шешілмей жүрген кейбір түйткілдерді және оған волонтерлық қызмет арқылы кейбір қолдауға мұқтаж жандарға қолдау көрсету арқылы және жас саясаткер ретінде біздер Жамбыл облыстық жастар мәслихатының депутатымын. Сол депутат ретінде өзім халықтың мұңын шамамыздың келгенше, жастардың да жаңағы ой тілектерін шамамыздың келгенше қолдау көрсету арқылы жоғары жақтарға жеткіземіз деген ойдамыз. Нұрлан Зайроллаұлы түсініп отыр, біздің облыстың дамуымыз ол стартаптарға, жаңа жобаларға және жаңа мүмкіншіліктерге байланысты екен және осыған негізгі критерий қойып жатқандығы мені өте қуантады және болашақта өзіндік идея, креативті идеялар бар жастарды қолдайтындығын тағы да асап өтіп кетті. Сонымен қатар палата спикері еліміздің 30 елдің санатына қосуда сіздердің еншілеріңізде деп жиынын қорытындылады. Ол үшін қазірден келешекке көз тастап, қажет нәрсемен айналысу керек деді. Ал болашақтың талабы білікті маманмен бәсекеге қабілетті қызметкер екені даусыз. Сол үшін жастар ісіне келгенде еліміз әрдайым жаңа технологиялар мен инновацияға ерекше көңіл бөлетін болады. Перизат Қуатқызы, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.